Assalamualaikum құрметті менің Instagram және YouTube көрермендерім, қалайсыздар, амансыздар ма? Денсаулықтарыңыз, үй-іші, мал-жан аман ба? Бүгін бізде кезекті нөмір 6-шы тікелей эфиріміз. Мақсат дегеніміз не, және оны қалай дұрыс құрастырамыз. Не үшін адамға мақсат қажет, және не үшін адамдар мақсат қояды, бірақ оны соңына дейін жеткізе алмайды. Және не үшін адамның көп бөлігінде жалған мақсаттар. Осы жайлы әңгімені өріп өтеміз. Құдай қаласа қысқадан нұсқа сіздерге нақты айтып беруге тырысып бағамын. Бүкіл зейініңізді, бүкіл фокусыңызды менің айтқан сөзіме аударыңыздар. Егер сіз үшін мақсат маңызды болса, егер сіз өміріңіздің соңында өкінішпен өткіздім деп өкінбегіңіз келмесе, өйткені пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадисінде айтады: «Ей адамдар, мақсат қойыңдар» деп. Менде ұзақ уақыт бойы осы хадисті түсіне алмадым шыны керек, яғни саналы түрде. Не үшін мақсат қойыңдар деп айтты? Не үшін адамдарға мақсат қою керек? Қысқаша осы дүниелерді мен сіздерге кішкене ой жүгірте отырып, біраз ақыл ойларыңызды қуатын боламын. Сіздермен Алмас Ақын, рухани ұстаздарыңыз. Қош келдіңіздер менің тікелей сабағыма. Мүмкін менің видеомды көріп жатқан шығарсыз, 1 жылдан кейін 2 жылдан кейін, дегенмен де бұл тақырып біраз уақытқа дейін актуалды болады. Дауыс қалай шығып жатыр, бағалап жүріңіздер. Мен мына жерге жазып қойын тақырыпты. Мақсат және оны дұрыс құрастыру. Өте маңызды тақырыптардың бірі. Жақсы. Міндетті түрде өздеріңіздің мақсатын таппай жүрген, мақсатын құра алмай жүрген, мақсат қуып жүрген достарыңыз, таныстарыңыз, іні, аға, әпке, қарындастарыңыз болса, міндетті түрде бөлісіп қойыңыздар, паузаға қойып, егер YouTube-тан қарап жатқан болсаңыз, астында подлиция деген сөз бар, соны бассаңыздар, WhatsApp арқылы жіберсеңіз болады. Немесе дәл қазір мына отправить деген белгі тұр ғой, соны бассаңыз, бір 5 адамға жіберіп қойсаңыздар. Кеттік олай болса, мақсат дегеніміз не? Мақсат дегеніміз бұл адамның қалауынан шыққан жетістікке, нәтижеге жеткізуші нақты қадамдар мен амалдардың жиынтығы. Қайталап өтем. Мақсат дегеніміз бұл адамның қалауынан шыққан жетістікке, нәтижеге жеткізуші нақты қадамдар мен амалдардың жиынтығы. Бұл мақсат деп аталады. Көрдіңіз ба? Түсіндіңіз ба? Кім түсінді деп жазыңыздар. Мақсатты дұрыс құрастырудың негізгі 3 қадамы бар. Жазбалаңыздар. Бірінші қадам бұл армандау. Армандаудан басылады. Ең алғашқы қадам армандау. Сондықтан дәл қазір практикалық дүниеге көшу үшін 10 арманыңызды жазыңыз. Мейлі 10 арман демей қойыңызшы. Дәл қазір сізге өте маңызды және қажетті 3 арманыңызды жазыңызшы осы жерге. Дәл жақын аралықта орындалған, қатты қалап жүрген 3 арманыңызды жазыңыз. 3 арманыңызды жазыңыз. Мен сіздерге кейін оқып берейін. Дәл бірден бүгін негізінде мен өзім тікелей эфирлерде, сабақтарда құр әшейін ауыз жұртатын сөз айтқаннан гөрі нақты пайдасы бар практикалық амалдарды жасауға шақырамын. Өйткені сіз 1000 жерден білім алып, ақпарат жинағаннан түк пайда шықпайды, егер сіз оны өміріңізде қолданбасаңыз. Түсініңіз бе? 100 кітаптан оқығаннан не пайда, егер оның ішінен бір амал жасамасаңыз? Kızga süyemin deyip aytkandan ne payda eğer oğan ülenbeseniz. Dırıs ba? Kızlar, jigit sizge 100 yerden süyemin, küyemin, ölemin, senin üçün bükül ömürümde kurban etem degenden ne payda eğer 5 yıldan beri ısınış jasamasa ülendim. Soğay ma? Meyli ol bölek taqırıp. Осы армандаудан, көп адамдар өскен сайын алыс қалып қалады. Тіпті армандай алмайтын деңгейге кетіп қалады. Не үшін? Себебі қорқыныш блоктары адамды шексіз қиялдауға кедергі жасайды. Түсініңіз бе? Сол кезде адам армандай алмағандықтан біреудің арманымен жүре бастайды. Eğer men özüm armanday almaytın bolsam, nemese armandauğa, qiyaldauğa ruhsat bermeytin bolsam, men başqa adamdardın qiyaldarымен, armandarымен jüre bastayım, yani urlay bastayım. Köşirmesin ala bastayım. Köşire bastayım. Sütüp, adamlar mınanı jasap atır eken. Biz de sütüp jasayıq. Mına köşi ауылдың barlığı әр qaysı екі қабаттан aslında подвалымен коттедж жасап жатыр екен. Бізде коттедж жасайық, екі қабатты подвалымен. Шын мәнінде сізге коттедж керек емес. Әйеліңіз екеуіңізге. Не амал сонда 200 квадрат үйді. Ешкім тұрмайды ол жерде. Көрдіңіз бе, бұл жалған армандар қосыла бастайды өмірге. Осыдан біз сақ болуымыз керек. Бастапқы бірінші қадам дұрыс болмағаннан кейін арғарай мақсат дұрыс құрастырылмайды, достар. Сондықтан бүгіннен бастап шынайы өзіңіздің армандарыңызды саралап-сараптап көріңіз. Жалпы арман бар ма негізі сіздерде? Байқайым, ешқайсыңыз әлі жазбаған сияқтысыз. Қарыздан құтылу, жаныма, сол арман ба? Ол проблема ғой. Ол проблема. Табыс көзі, рухани даму. Қараңыз, мында дүние барда нақтылық деген нәрсе бар. Алдында мен Бағдаршамда тұрдым, сол кезде бір қайыршы келіп, менен көмек сұрады. Зейнеткер адамға көмегің бар ма деді маған. Мен айттым, қандай көмек берейін дедім. Енді қандай көмек бере аласың, сондай көмек бер дейді. Енді айтсаңшы, қандай көмек берейін дедім мен. Ол айтты, ақшалай көмек берсе деді. Жақсы, қанша ақша берейін дедім. Сөйтіп маған бетеді, сонда эмоциясымен уф деген секілді. Типа қалай айтсам болады. Мен оның көмек сұрап келуіне мұқтаж секілді. Сонда эмоцияны көрсетті да. Уф деген. Енді қанша бере аласың, сонша бер дейді да. Енді сіз айтсаңшы, нақты қанша сома керек? 100 ба, 200 ба, 50 ма, 1000 ба, 500 ба, нақты қанша сома керек? Деп тұрған кезде светофор жасыл жанып қалды да, сонымен жүріп кеттім. Өйткені артында көліктер күтіп тұр. Осыдан менде инсайт болды. Нақты сұрай алмаған адамға жауап берілмейді. Сол секілді сіздің мына кісінің арманы, табыс көзі не ол? Рухани даму не үшін? Қарыздан құтылу. Зачем? Ай, айналайындар-ау. Бірақ адам ғана арман жасты. Не істейміз? Кәні мен іздеп көрейін. Құрметті YouTube қатысушылары, сіздер де комментарияға жазыңыздар. 3 арманыңызды жазыңыз. Жандарыма, біз әлі мына бірінші қадамды жүзеге асырамай жатырмыз. Қалай біз мақсат қоямыз? Арман көп дейді, өтірік, мен сен алмаймын. Оның барлығы арман емес. Ол сіздің арманыңыз емес. Ол сіздің жүрек қалауыңыз да емес. Ол жай әшейін бүйтіп анау сыртқы шаблондар. Өзінің мынау шәкірттерімнен алған тәжірибеге сүйене тұрып айтып жатырмын да. Парасатты кемеңгер болып қартаю. Аха, жақсы. Қосуға болады. Eğer şınmen de siz sonu kalasanız. Səbili bolsam armanım sol dedi. Naqtıraq, naqtıraq. Ol, kız, kanday iminni. Kanday. Kaçısvalar, kaçısvalar. Kayda. Ütkeni biz mınau armanımızdın nesini aytpasaq, türün, tüsün, kölemin aytpasaq, ya, bizde sezim tuğundamaydı da. Sezim tuğun. Misal qarаңыз, türlü tüstü filmde alınız, ya, her türlü spets efektlermen jasalgan, sezimderde engizgen. Jaygana, dıbısı da joq, türlü tüsü joq, aq-qara tüstü kinonu alınız. Qaysı sizdi kızıqtırad? Demese qaysı balanı kızıqtırad? Сол секілді. Менің арманым зекет беретін пенденің бірі болу дейді. Менің ойымша мен сен алмай тұрмын. Қараңыздар, арман деген кезде адамға от беру керек та. Сіз арманыңыз айтқан кезде мен соған жаңағыдай тамсануым керек та. Мынандай адамдар бар екен ғой деген секілді. Мәссаған деген секілді, не деген арман деп ше. Ал сіздікі жай шейін битіп, анау, ресми түрде армандау керек қой деген секілді битіп. Жаза салдық та, жібере салдық та. Орындалса, орындалсын, орындалмаса, орындалмай-ақ қойсын деген секілді. То есть от жоқ та, сіздің мына айтып жатқан сөздеріңізде мен от байқамай жатырмын. Онда ол арман емес. Саяхаттау дейді. Қайда саяхаттау? Қайда? Африкаға саяхаттайсыз ба? Америкаға ма? Әлде анау солтүстік мұзды мұхитына ма? Қайда? Қайда? Машиналы болу. Қандай машина? Қандай машина? Матиз бар. Камаро бар. Тойота бар. Аллаға шүкір. 90 күн өтті марафонға келгенде Аллаға шүкір. Айқын мақсатым анық дейді. Ну вот, біздің марафоншылар міне армандары, айқын мақсаттары анық. Үйлі болу. Қандай үй? Үй алу, машина алу, балаларым жақсы оқса. Bunun bari şablonlar koy dostlar. Üy alu, kölük alu, sayahattau, uşaqqa minu. Bunun barlığı standartlı şablonlar. Ütken onun barlığı aytadı da. Bırak bir kızığa barlığı onu jetpeydi. Kelin alu, kız uzatu, ulum 26, kız 25'te deydi. Ол сіздің міндетіңіз ғой уже. Ол сіздің жауапкершілігіңізге кіріп кетеді. Кең пәтер сатып алу, бақытты отбасы дүниеге ұла келу дейді. Баю, бай болу дейді. Не үшін? Құранды өз тілінде оқып жаттау дейді. Біреу бір кесе бал сұраса, бір бөшке бал беретіндей бай адам болып отырсам дейді. Onda не болсаңыз шанау? Бал асырайтын, бал араны асырайтын, бал ара бағатын. Не үшін оның қазақшасы? Балшы дейміз бе? Басқа бір аты бар, есімде жоқ. Пчеловод дейді орысшасы. Қазақшасы басқаша. Сондай болыңыз. Менде бір арман бар. Күнде визуализация жасаймын, бірақ әйел адам мұндай арманды әлі армандамаған шығар дейді. Не аласыз оны? Басқа елдерге жауап бермейсіз ғой. Сіз өзіңіз армандыңызды армандасаңызшы. Қараңыз, егер сіз өзіңіздің арманыңызды көпшілікке жариялай алмасаңыз, біліңіз, ол сіздің арманыңыз емес. Түсіндіңіз бе? Шынайы армандаған адамдар, олар көпшілікке жариялаған адамдар. Мысалы, үлкен-үлкен армандаған адамдарды айтайық. Қазіргі уақыттағы үлкен жетістікке жеткен адамдар айтайық. Илон Маск алыңыз. Марк Цукерберг. Менің ұстазым. Бұлар әрдайым жастайынан бастап армандарын айтып жүрген. Стив Джобс. Билл Гейтс. Алмас Ақын десеңіз де болады деп па. Мен де айтып жүрмін, әлемнің ұлы бақытты бай қуатты ұстазы болғым келеді деп. Миллиондаған шәкірттердің ұстазы болғым келеді деп. Сол арманыңызды сіз жариялай алмасаңыз, онда что-то не то. Или ол арманды сіз ұрлағансыз, өткен ұрлаған нәрсені сіз тығып ұстайсыз ғой, жариялағыңыз келмейді. Немесе, сізде бір блоктар бар. А вдруг бұл орындалмай қалады. Eğer ben bunu aytsam, ел жұрттар көре алмайды, қызғанады, сөйтіп орындалмайды. Ендеше соны шешу керек. Ендеше сізге ең бірінші осы ішіңіздегі армандаудан ұстап тұрған қорқыныштарды, блоктарды анықтап шешу керек. Не үшін сіз армандай алмайсыз, және не үшін сіз оны ел жұртқа жариялай алмайсыздар. Сондықтан бірінші қадамды жүзеге асыру үшін сіздер ең алдымен қиялдарыңызға, армандарыңызға шектеу қоймауыңыз керек, жіберуіңіз керек, жаза алыңыздар, жібере алуыңыз керек, жариялай алуыңыз керек. Қиялыңызды жіберуіңіз керек шексіз. Сөйтіп сториске салыңыз. Мен пәленше, менің арманым мынандай. Мен осындай болғым келеді. Мен Toyota Camry 70'nin iyesi болғым келеді. Осы жылы мен Toyota Camry 70'nin iyesi болғым келеді. Мысалда. Сол түсе берді ғой. Тіліме. Әрқайсыңызда Toyota 70 болсын. Осы бүгінгі эфирді көратқан кісілер. Аумин. Болдық деп алса боластар деп па. Иншалла, Алланың құдіретінде шегі жоқ. Сөйтіп сторисқа саласыз. Мені міндет түрде бейлеп қойыңыз. Алмас Ақын деп мен көремін, сіздің арманыңызды тыңдаймын. Сөйтіп мен де сізге реакция жасаймын. Сендім немесе сенбедім деп. Астына запрос жеп қойыңыз. Сендіңіз ба, сенбедіңіз ба? Сендіре алдың ба, сендіре алмадың ба деп. Солай адамдардың реакциясын білу арқылы сіз өзіңіздің арманыңызға шынымен де берге келіңізді түсіне аласыз. Егер ел жұрт күліп жатса, ой қойшы деп жатса, біліңіз, ол сіздің ішкі жан дүниеңізде белгілі бір блоктар бар деген сөз. Ана ел жұрт арқылы сізге белгі беріп жатыр. Түсіндіре алдым ба? Түсінген болсаңыз түсіндім деп жазыңыздар. Бүгін менде таңертең Camry 70 туралы алған маған ұнайды деп. Айттыңыз ба? Айттым десеңші, я. Окей, түсінікті деп ойлаймын, я. Түсінікті болса түсіндім деп жазыңыздар. Бірінші қадам осы. Uzun sözün kısası. Келесі, нөмір 2-ші қадам. 2-ші қадам бұл ниетті дұрыс қалыптастыру. Ниетіміз дұрыс қалыптаспаса, дұрыс амал жасай алмаймыз. Дұрыс амал жасай алмасақ, арманыңыз мына жақта, өзіңіз мына жақта, мақсатыңыз ана жақта қалып кетеді. Аққу шортан хам шаяның жағдайына түсіп қаламыз. Сондықтан, сол жағдайға түспеу үшін әрбірімізде ниет басынан бастап дұрыс қалыптасу керек. Ниет дұрыс қалыптасты деген сөз сіздің шынайы көңіліңізден шыққан ниетіңіз бен амалыңыз бір-біріне сәйкес болуы. Кейбір адамдарда бұл сәйкес болмайды. Ниеті басқа, амалы басқа. Түсініңіз бе? Ниеті басқа, амалы басқа. Мысалы, әйелі өзінің күйеуінің назарын өзіне аударысы келеді. Сөйтіп ол ұрыс шығарады. Ниеті назарын аудару, амалы ұрыс шығару. Бұл бейсана түрінде істейді көбінесе. Балаларда солай болады. Айғайлап жылайды. Негізінде баланың ниеті анасының мейірімін алу. Сөйтіп ол ең оңай жолды іздейді, айғайлап жылау. Сөйтіп анасының назарын аударады, мейірімін төге бастайды. Немесе ауырып қалады бала. Әкесінің, анасының назарын өзіне аудару үшін, қамқорын сезіну үшін. Түсініңіз бе? Міне, ниет пен амалдың дұрыс болмауы осыдан білуге болады. Енді, мысалы, сіз өзіңіздің күйеуіңіздің назарын өзіңізге аударғыңыз келсе, не үшін мен әйел кісілерге айтып жатырмын, өйткені 80% мен тыңдайтындар әйел кісілер. Күйеуіңіздің назарын өзіңізге аударыңыз келсе, ниетіңіз дұрыс. Енді амалды солай жасауымыз керек та. Қалай амал жасауға болады? Мысалы, өте қарапайым дүние, күйеуіңіз қандай нәрсені жақсы көреді? Жалпы ер адамдар не затқа бірден құлақ салады? Қандай дүниеге? Сіз есік алдынан бір әдемі көйлегіңізбен, қысқа юбкамен, иә, официанттың киімде қарсы алыңыз, қолыңызда бір керемет пиялаймен. И все, сол сәттен бастап еріңіздің бүкіл назары сізде болады. Мына әйел не болған, бүгін өзгеріп кетті, әдемі болып кетті деп, бүгін жаркий ночь болайын деп тұр ғой деген секілді. Көрдіңіз ба? Осылай ниет дұрыс амал, дұрыс амал дұрыс ниет. осы екеуі қосылғанда ғана сізде ниетіңіз дұрыс қалыптасады. Енді бұл мысал, ерлі зайыптың арасындағы мысалды алып жатырмын. Екінші қадам кезінде сіз анализ жасауыңыз керек. Мынау менің қойған мақсатым, шынайы менің мақсатым ба, әлде жалған мақсат па деп. Шынайы мақсат пен жалған мақсатты ажыратып алмасақ, онда түбінде тағы да қораға кіреміз, достар. Батпаққа түсеміз. Соңына дейін мақсатымызға жете алмаймыз. Орта жолдан қалдырып кетеміз. Қаншама мен бауырларымды білемін, бір істі бастайды да соңына жеткізбей тастап кетеді. Бір істі бастайды да соңына жеткізбейді. Бар ма сондай таныстарыңыз? Мен ойымша бар. Сондықтан бір істі соңына дейін жеткізуге бізді жететін нәрсе бұл шынайы қойған мақсатымыз. Шынайы қойған мақсат пен жалған мақсатты қалай ажыратамыз? Ол үшін сіз ой жүгіртесіз. Мынау мақсатым маған не үшін керек? Мына мақсат маған не үшін керек? Бұл маған қандай пайда алып келеді? Тек қана маған емес, қоршаған ортаға қандай пайдасы бар? Зиян емес пе? Я, маған пайдасы бар, ал қоршаған ортаға зиян емес пе? Егер қоршаған ортаға зиян болатын болса, онда ол мақсат дұрыс емес. Бастапқы ниет дұрыс емес. Немесе амал дұрыс емес. Мысалы, сіз $1 миллион табу, я? Ниетіңіз дұрыс. Ал мақсат ретінде арақ заводын ашам десеңіз, өйткені арақ арқылы тез баюға болады. Түсіндіңіз бе? И сіз уже амал ретінде қымбат арақ шығаратын завод салып жатсыз да. Қараңыз, ниет дұрыс, бірақ амал дұрыс емес. Екеуі тосқан жерде бақытсыздық пайда болады. Жүрек тыныштығы болмайды. Түсіндіре алдым ба? Сондықтан екінші қадам, жақсылап тұрып тайға таңба басқандай қағып алыңыздар. Мейірім, махаббатпен бұл ниетті дұрыс қалыптастыру. Как раз осы ниетті дұрыс қалыптастыруға байланысты менде екінші дистанцияда сабағым бар. Осы сабақты көрсеңіздер, сіздерде взрыв мозығы болады деп ойлаймын. Ниет дұрыс қалыптаспағанша, достар, бүкіл жасаған амалдарыңыз бекер. Мен бұны 100% сенімділікпен айта аламын. Себебі өзімде бұдан өткемін. Және біраз адамдарға үйреткен кезде, бастапқы ниетті дұрыс қалыптастырған кезде ғана олардың мақсаттары жүзеге аса бастайды. Ары қарай кеттік. Үшінші қадам. Екінші қадам түсінікті ма? +2+ деп жазыңыздар. Екінші қадам түсінікті болса, енді келесі үшінші қадам бұл әрекетке көшу, достар, әрекет көшу. Алма піс, аузыма түс деген нәрсе жүрмейді, әрекетке көшуіміз керек. Әрекет түбі берекет. Әрекет. Аз-аздан, күнде-күнде алға қарай жылжып отыруымыз керек. Аз-аздан, үздіксіз, тоқтамай. Арасында тек үзіліс жасаймыз, тоқтамаймыз, үзіліс жасаймыз, жаймен-жаймен жылжып отырамыз. Мейлі оған 1 жыл кетеді, мейлі 3 жыл кетеді, мейлі 10 жыл кетеді. Бірақ сіз түбінде соған жетесіз, иншалла. Бірақ не үшін адамдар әрекетке келген кезде не бастамайды, не бастағаннан кейін тастап кетеді? Өйткені екінші қадамды дұрыс жасамаған. Екінші қадам дұрыс жасалмағандықтан, бастапқы ниет дұрыс құралмағандықтан, бастапқы мақсаты жалған болғандықтан, үшінші қадам өзіне өзі қирайды. Сәйкесінше 1-2-3, осы 3 қадам дұрыс болмағаннан кейін қайдағы мақсат, қайдағы арман, оның танысы бар, оның шешесі, әкесі миллионер, директор, оның ата-бабасының тұқымы мықты деп басқа ел жұрттың жеткен жетістігіне қызғанышпен ішіміз күйіп қарап отырамыз да. Қазағым-ай, қазағым деген екен Абай атамыз. Қазақ жүрген жері ғажап демекші. Бүгінен бастап осы ғажайып әлемге қадам басқыңыз келсе, ары қарай терең зерттегіңіз келсе, мен сізге тек қана теориясын айтып бердім. Енді бұны практика жүзінде жүзеге асыру үшін сізге мықты жетектеп отыратын, бағыттап отыратын, жол көрсетіп отыратын ұстаз керек. Сондықтан ұстаз табуға тілектеспін. Мықты рухани ұстаз іздеңіздер, табыңыздар, таппасаңыздар мен тұрмын. менің 120 күндік марафонына қатысыңыз. 120 күндік марафонда онлайн курста кесеген қала кесеген мемлекеттен қатыса бересіз. Сол жерде осы нәрсені біз сізге жақсылап тұрып, жіліктеп, шағып береміз. Сізге тек қана жұту керек болады, яғни әрекет жасау керек болады. Нақты не істеу керек екенін айтамыз. Істесеңіз нәтиже болады, өзгеріс болады. Істемесеңіз баяғы жартас, сол баяғы жартас болып қала береді. Барлығы өз қолыңызда. Түсінікті ма? Түсінікті болса түсінікті деп жазыңыз. Сөйтіп міндетті түрде лайк басып, жақсы комментарийіңізді қалдырыңыз, мені скриншот жасап, сториске бөлсіңіз, әсеріңізбен бөлсіңіз. Басқа адамдарды көріп, әсерленіп, көрсін осы видеоны сақтап қоямын ғой. Мейірім махаббатпен қабыл алыңыздар. Бұл сіздерге берген бүгінгі тегін контентім. Ізгі ниетпен сізден рухани ұстаздарыңыз Алмас Ақын. Айтпақшы достар, сүйінші хабар, бізде бүгін 60-шы топтың Құлсарыдан қатысып отқан Нұрлыгүл ханым Kia Optima деген көлікке ие болды. Мейірім махаббатпен ол кісіні құттықтаймыз. Құтты көлік болсын, берекелі көлік болсын. Ол кісі біздің 60-шы топтың бірінші дистанциясын бітірді аман есен. Сол бірінші дистанцияда бізде көлік алу техникасы бар. Соны істейтін болсаңыздар, дұрыс істейтін болсаңыздар, қалаған көлігіңізге ие боласыздар деп ойлаймын. Сол көлік алу техникасында біз сізге қалай көлікке қол жеткізу, қалаған көлігіңізге қол жеткізу ниетті дұрыс құрастыруды үйретеміз. Ең басты достар, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи айтып кеткендей, мұсылманның ниеті амалынан жоғары тұрады. Бастапқы ниет дұрыс құрастырылмағанша амал дұрыс болмайды. Окей. Және алдымызда жексенбі күні 26 шілдеде кезекті фокус тренингке шақырамын. Бар жоғы бүгін ертең жеңілдікпен 3000 теңгемен тіркеліп алыңыздар. Одан кейін баға 5000 теңге болады. Онлайн режимде өтеді. Видео 1 жылға сатылады. Сіздерге сату техникасын береміз. Тізе құшақтау техникасын береміз. Қарыздан құтылу техникасын береміз. Бұның барлығы сыйлық ретінде. Керемет емес пе? Өте арзан баға, достар. Бірақ құндылығы жоғары тренинг. Енді карантин болғандықтан біз бағаны өсіріп жатқан жоқпыз. Карантин болғандықтан. Әйтпесе мен жиі естимін шәкірттерімнен. Мына тренингті мен анау әлемдік деңгейдегі мықты-мықты коуч тренерлерден естігенмін дейді. Бірақ өзі түсінген жоқпын дейді да енді. Ал мына қазақ тілінде өзіміздің қарапайым менталитетімізге сәйкес түсіндіргеннен кейін мен бірден ұғып алдым дейді. Бұл халықтың, көрген адамдардың әңгімесі. Ал жақсы олай болса. Келесі марафон 30 шілдеде басталады, Құдай қаласа. Құдай қаласа, келесі аптаның бейсенбі күні 63-ші топ басталады. Пайғамбардың жасы 63 жас. Енді бұл керемет топ болайын деп тұр. Құдай қаласа. Тіркеліп алыңыздар, тіркеу басталды. Мен төменде комментарийға нөмірлерді жазып қоямын. Қазір сақтап қоямын. IGTV-ге және YouTube-ға төменде комментарийда тұрады. Фокус тренингтің нөмірі, 120 күн марафонның нөмірі, психосоматика тренингтің нөмірі. WhatsApp-қа жазасыз, сізге толық ақпарат жібереді. Менің тамаша әдемі ақылды көмекшілерім. Ал жақсы, келесі тікелей эфирде, келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар. Бізде тағы 7-ші тақырыбымыз бар. 7-ші тақырыбымыз бар. 7-ші тақырып есімнен шығып тұрғаны, алдағы уақытта айтамын, Құдай қаласа. Жақсы, бәріңізге мейірім махаббатпен бақыт тілеймін, байлық тілеймін және хикмет пен даналық тілеймін. Ізгі ниетпен рухани ұстаздарыңыз Алмас Ақын.